Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Біз бүгінгі сабағымызда үш бұрыштар ұқсастығының бірінші белгісін қарастырамыз. Жалпы үш бұрыштардың ұқсастығы деген не? Біз алдыңғы бейді қарастырғамыз. Егер екі үш бұрыштың сәйкес бұрыштары тең болса, сәйкес қабырғалары пропорционал болса, онда үш бұрыштар ұқсас болады дегеніміз. Енді үш бұрыштар ұқсастығының бірінші белгісі дегеніміз не? Егер бір үш бұрыштың екі қабырғасы екінші үш бұрыштың екі қабырғасына пропорционал болып, және осы қабырғалардың арасындағы бұрыштар тең болса, онда осы үш бұрыштар ұқсас болады. Екі қабырғасы пропорционал дейді. Мысалы, А қабырғасы мен А1 қабырғасы осы қабырғасы мен Бобір сабыр қабырғалары пропорционал болу дегеніміз, мұны қатынасы тең деген сөз. Және олардың арасында бұрыштар тең болса, бұрыш бұл мен бұрыш бобір тең болса, онда екі үш бұрыш ұқсас болады. Үш бұрыш А1 ұқсас, үш бұрыш А1 бобір сабыр. Осыны үш бұрыштар ұқсастығының бірінші белгісі деп атайды. Енді осы үш бұрыштар ұқсастығының бірінші белгісін пайдаланып, бірінші есептер шығарайық. Мына жерде сызбада екі үш бұрыш берілген. Оның бұрышысы мен бұрыш сабыр мен бұрыш сабыр қабырғаларын табыңдар деп тұр. Енді біз мына екі үш бұрыштың бірінші кезекте ұқсастығын анықтайық. А қабырғасы мына сәйкес қабырға бір бұл бір қатынасын табайық. Екі А-ның үш А-ға қатынасы тең үштен екі. Келесі А қабырғасының А сыбыр қабырғасына қатынасын табайық. Үш А-ның үш Б-ға қатынасы екі Б-ның екі бұның үш бұға қатынасы. Бұлар қысқарады үштен екі. Мына жерде А1 және А1 қабырғалары А1 бұбір және А1 сыбыр қабырғаларына пропорционал екені көрініп тұр. Енді арасындағы бұрыштары тең екендігі сызбада берілген. Бұрыш А тең бұрыш А1. Олай болса, үш бұрыштар ұқсастығының бірінші белгісі бойынша үш бұрыш А басы ұқсас болады. Үш бұрыш А1 бір сыбырға сыбырға. Енді бұл екі үш бұрыш ұқсас болса, сәйкес бұрыштар тең болады. Сәйкес қабырғаларының қатынасы жаңағы ұқсастық коэффициентіне тең болады деген сөз. Біз бұрыш сыбырды табайық. Бұл жерде бұрыш С мен бұрыш С1 сәйкес бұрыштар. Себебі А1 мен А1 бір қабырғалары сәйкес қабырғалар. Оларға қарсы жатқан бұрыштар сәйкес бұрыштар болады. Осыған байланысты бұрыш С1 71 градусқа тең. Енді бір С1 қабырғасын табайық. Осы қабырғасы менен бір С1 қабырғасының қатынастары жаңағы алдыңғы қабырғалардың қатынасына тең болу керек. Бұл да 3-тен 2-ге тең болады, ұқсас үш бұрыш болғандықтан. Осы 10-ға тең. 10 бөлінген бұл бір сыбыр тең 3-тен 2. Пропорционал теңдеуден бұл бір сыбырды табатын болсақ, 10-ды 3-ке көбейтіп 2-ке бөлеміз. 30-ды 2-ке бөлсе 15. Келесі қарастыратын тапсырмамыз. Мына жерде 4 бұрыш берілген. ВО тең 4. СО тең 5. АО тең 15. ДО тең 12. АД тең 20 дейді. Берілгендер осы. Бізге осыны табу керек.
Бул жерде осы үч бурч мен аусты үч бурч уксас энди осуну далилдейк. Бу онун бизде биринчи босы мен ады параллель. Бу сын мен адын параллелдиги белгисиз. Бизде мына жердеги эки бурч тең болот. Себеп вертикал бурчтар бурч bu osu ting buruş avodığa. Şimdi kabırgaların katnaslarını alıp körük. Proportionallikinde körünüp tur. Suunun o ağa katnas ting 5'ten 15'ke katnas ting 3'ten 1. Kelesi bu onun odığa katnas. 4'ten 12'ye katnas, tağı da 3'ten 1'ge ten. Bir iki ten bol tırgandıktan, iki kabırgalar proporcional bolıp tır. Arasındağı buruşlar ten bolıp tır. Bu yerde endi, kısastıktan birinci belgisi boyunca 3 buruşlar, bu osu 3 buruş men. Aodu 3 buruşu kısas. Kısas bolsa, сәйкес бұрыштар тең сәйкес қабырғаларының қатынасы жаңағы ұқсастық коэффициентіне тең болады. Бізге тапқала тұрғанымыз басы олай болса, басының адыға қатынасы тең мына жердегі 3-тен 1-ге. Немесе суының оға қатынасы деп алуға да болады. Осыдан басы бөлінген 20 тең 3-тен 1 болса тең болады. 20-ны 1-ге көбейтіп 3-ке бөлеміз. 20 бөлу 3 немесе 6/3-тен 2. Келесі есеп оқулықтан 24-ші есеп екен. Екі тең берілген үш бұрыштың бүйір қабырғаларының арасындағы бұрыштар тең дейді. Бір үш бұрыштың бүйір қабырғасы мен табан сәйкесінше 17 және 10 сантиметр. Бүйір қабырғасы 17, табаны 18. Ал екінші үш бұрыштың табаны 8 сантиметрге тең. Екінші үш бұрыштың бүйір қабырғасын табыңдар дейді. Бұл жерде А мен болса тең, ЕФ пен ФЧ тең. Сондықтан А мен ЕФ-тің қатынасы тең болса мен FG'nin katınası ten boladı. Sebebi olar ten boladı. 17'nin FG'ye katınasına. FG nemese EF desek de boladı. 2 bir de. Osıdan ten. Sonun kem buruştar arasında, kabırgalardan arasında buruştarı mine ten boluptır. Eki kabırganın katınasları ten boluptır. Arasında buruştarı ten boluptır. Осыдан жаңағы үш бұрыштардың ұқсастығының бірінші белгісі бойынша үш бұрыш АБ-сы ұқсас болады. Үш бұрыш EFG. Енді ұқсас болса, сәйкес қабырғалары пропорционал. Енді онда бүйір қабырғасы 17-нің EF-ке қатынасы тең болады. Енді табандарының қатынасын жазсақ болады. Асының EG-ге қатынасы. 17-нің EF-ке қатынасы. Біздің жерде табуымыз керек. Мына бүйір қабырғасын табу керек. Тең асы дегеніміз 10. Тең 10-ның 8-ге қатынасы. Осыдан EF тең болады. 17 көбейті 8 бөлі 10. 78 56. 136-ны 10-ға бөлсек. 13 бүтін 10-нан 6-ға тең екен бүйір қабырғасы. Тағы бір есеп қарастырып көрейік. Сызба бойынша. Сызбада E мен кесіндісі мен асы кесіндісі параллель дейді. Бұл емді табу керек.
жерде кесинделердин мандери берилген бираз. Энди осыдан эгер эмен мен үч бурчтардын кыстастыгын далилдөөбүз керек кой. Эмен мен асы параллел болгондуктан мына жердеги с бурчу менен эн бурчу сайкес бурчтар тең болот. Бурч с мен бурч эн тең. Булар сайкес бурчтар. Параллель түздү кыйыш кыйып өткөн кездеги сайкес бурчтар тең болот. Сонан кийин энди кабыргалардын катнаштарын тапып көрөйүк. М жердеги 2 бурчту далилдегенде отурмуз го, уксас 3 бурч, М бу N уксас 3 бурч, А бу С дегенди далилдейк. Энди берилген кабыргалардын сайкес кабыргалардын катнаштарын бурч С, бурч Б 15'ten negizi bu MN'nin asa katınası bu buruşuna karşı çıkan kabırgalar 8 kabırgalar 10'nin 15'ke katınasına teng sonan keyin teng bolat bul qısqargan kezde 5ke qısqara 3/2 kelesi emen degenimiz bu emen 3 burchun qabız bu n-nin bosqa qatnası bu n degenimiz 8-ge teng bosqa degenimiz 8 qosu 4/12-ge teng 4ke qısqara 3/2 ikkeu teng bolup tur sonda arasında burchtar teng. Бул жерде үч бурчтар уксастыгынын биринчи белгиси боюнча мына эки үч бурч уксас экен. Ал эми уксас болсо, сайкес кабыргалары пропорционал дегенди пайдаланабыз, өйткөн биз бу эм кесиндисин тапкалы отурмуз. Энди бу эмнин бу ага катнасы жаңагы 3/2-ге тең болот. Бундан бу эм дегенибиз белгисибиз тапкалы отурган кесинди bu A degenimiz bu M kosulgan 3 teng 3/2 budan 3 bu M teng 2 bu M kosulup 6 bu M teng 3 bu M'nin 2 bu M'de azaytsak bu M teng 6 çıkadı. Jaksı balalar osu men biznin sabağımız aykталды, sağ болуңуздар.